Қайырлы күн, қадірменді қауым. Бәріміздің көптен күткен Наурыз мерекесі келіп қалды. Мерекелеріңіз құтты болсын. Наурыз жаңа күн деген сөз. Яғни бұл күн біздің ата-бабаларымыз, арғы тегіміз мыңдаған жылдардан бері мерекелеп келе жатқан жылбасы мерекесі. Наурыз тойы құтты болсын. Ұлыстың ұлы күні аталатын Наурызда еңбектеріңіз өнімді болып, тілектеріңіз қабыл болсын. Добрый день, уважаемые учителя, родители и учащиеся. Наурыз мейрамы – это светлый весенний праздник пробуждения природы, вселяющий веру и надежду на свершение самых ярких и заветных желаний. Это праздник весны, обновления природы, нового года и новой жизни. В далеком прошлом казахи называли Наурыз «великим днем Улусы». Наурыз отмечается в день весеннего равноденствия с 21 марта по 22 марта. С этого времени дни становятся длиннее, а ночи короче. Люди заранее готовились к встрече этого праздника. В эти дни важно получить благословение Бата. Это пожелание и напутствие от старших. Ұлыс күні қазан толса, ол жылақ мол болар. Ұлы күсіден баталса, сонда ол жалы жол болар деп, бүгінгі мерекелік шарамызға үлкендерден бата сұрайын. О, жаратқан ием, халқымызды даласымен сақта, елімді данасымен сақта, сәбиді анасымен сақта, азаматты санасымен сақта. Жұртымды қасірет қайғыдан сақта, әлемді жайлаған індеттен табиғи апаттардан сақта. Уа, халқым, бауырың бүтін болсын, сарқылмас құтың болсын, күніміз ұлысты болсын, жеріміз ырысты болсын, жылбасы әз Наурыз құтты болып, ел іргесі аман болсын. Балаларымыз бен шәкірттеріміз білімді әрі ұлтжанды болып, тәуелсіз еліміздің тізгінін ұстар адам болсын. Жаппар ием жар болып, осы ақбатам қабыл болсын. Әмин, Аллаху әкбар. Сөз Талдықорған қаласындағы физика-математикалық бағыттағы Назарбаев зияткерлік мектебінің директоры Сосин Виктор Николаевичқа беріледі. Құрметті оқушылар, ата-аналар, әріптестер, Наурыз жылбасы, ұлыстың ұлы күні. Күн мен түннің, ыстық пен суықтың, қыс пен жаздың, қараңғы мен жарықтың теңелетін, жер арқасы кеңіп, тіршілік әлемі қайта түлейтін табиғат мерекесі. Наурыз мерекесі әрбір шаңырақта жақсы тілектер айтылып, ертеңгі күнге зор үмітпен қарайтын сенім мерекесі. Наурыз жеті дәмнен Наурыз көже жасап, адамдардың бір-біріне дәм татқызып, дастархан басында бірге отыратын ынтымақ бірлік мерекесі. Наурыз мерекесі құтты болсын. Наурызда әндер шырқайық, өнер жасқалайық, өлеңдеткен жастарын әсем әнін тыңдайық. Біздің бастауыш сынып бүлдіршіндерінің орындауындағы «Қазақстан отаным менің» атты әнін қабыл алыңыздар. Туған елім ақын жырлаған. Ұшқыштар
Дорогие зрители, мы продолжаем наш праздничный концерт. Бұл жаңа жылды қарсы алуда әр халық бірдей дайындалады. Әр үйде тазалық орнап, жаңа киімдер киіледі, мерекелік тағамдар әзірленеді. Наурыз көңілді ән, би, ойындар, жарыстар мен бір-біріне сыйлық берумен қатар өткізіледі. Қай ел қандай ерекшеліктермен тойласа да, наурызда тек қана жақсылық ниеттер айтылады. Назарларыңызға Кавказ биін ұсынамыз.
бойы әсем биімен сахнада өнер көрсетіп келе жатқан оқушыларымыз бүгінгі мерекеде де тыс қалмауға тырысы бақ жатыр. Жетісу жауһарлары биін қабыл алыңыздар. Наурыз – это главный праздник в году как и у казахов, так и у многих народов Азии, отмечаем уже более 5000 лет. В этот день спешат поздравить вас и наши родители. Встречайте наших талантливых родителей. Бисмиллях рахман рахим. Е Худайым оласын, Кыдыр бабам қолдасын. Елімізге тынышты беріп, жақсылық бере көр. Келе жатқан әз Наурыз мейрамыз құтты болсын. Назарбаев зияткерлік мектебінің ұстаздары мен оқушылары тек жақсылық тілеймін. Көктемнің алғашқы күндері гүліндей жайнап, еккен егініміз бол болып, мал жұрт ел аман болсын. Мына жаман дүниеден құтылайық. Ағымыз мол болсын. Тек Құдай береке бірлікте бізді жазбасын. Тек қана жақсылық болып, істеген ісіміз алға қарай жылжи берсін. Әумин. Аллаһу акбар. Thank you.
Біздің бүгінгі Наурыз мерекесіне арналған концертіміз аяқталды. Келесі кездескенше, қош, сау болыңыздар. Наш сегодняшний праздник подошел к концу. Спасибо за внимание. До новых встреч!